Саламатсыңдар ма? 15-ші лекция. Түзілетін құдықты құрғақ және су астындағы топырақтар жағдайларында түсіру. Мына 15-ші сурет саласыңдар. Вот. Бұл астын суреттің астында жазылуы. Түзілетін құдықты құрғақ сол жақта және су астындағы оң жақта топырақтар жағдайларына түсіру. Birinci kuduktun kabırgası, ikinci forşakta, üçüncü balşıktı yerinde, törtüncü pşak, besinci manjet. Haytalayımın, sürületin kuduktu kurgak sol jakta, jene su astındağı oğun jakta, topraktar jagdaylarında sürü, birinci kuduktun kabırgası, ikinci forşakta, Üçüncü balşıktı yeritindi. Törtüncü pşak. Besinci manjet. Pşakka tutas temir beton nemese zavutta azirlengen bloktar panelderdin jinaqtalgan kutuktuğun kabırgaları ornatıladı. Kabırgalar turguzgandan kiyin nemese kabırgalardın turguzuluğu barısında toprak Kuduk ışınde O'nun pişini boyunca kazılıp alınadı. Kuduk özünün salmağı men tümen qaray jılжи түседі. Егер де kuduk suğa kanıkkan Qorıstık kasetleri bar Osal topraktar jağdayında Batırlatın bulsa Kudukты astında jağınan su Лайлы топырақ басып кетуі мүмкін. Қайталаймын. Пышаққа тұтас темір бетон немесе зауытта әзірленген блоктар, панельдерден жинақталған құдықтың қабырғалары орнатылады. Қабырғалар тұрғызылған кейін Немесе қабырғалардың тұрғызылуы барысында топырақ құдық ішінде оның пішіні бойынша қазылып алынады. Құдық өзінің салмағымен төмен қарай жылжи түседі. Егер де құдық суға қаныққан қорыстық қасиеттері бар, осал топырақтар жағдайында батырылған болса, құдықты астында жағынан су, лайлы топырақ басып кетуі мүмкін. Мұндайда құдықтар екі әдіспен түсіріледі. Бірінші әдіс. Құдықтың маңайындағы топырақ бекітіледі. Екінші әдіс. Құдық топырақ суларына толғанын күтіп, топырақты, мысалы, грейфелдермен су астында қазады. Құдық берілген тереңдікке дейін түсіргеннен кейін оның іші бетонмен толтырылады, ал ішкі кеңістігі жер астындағы жай ретінде пайдаланатын болса, тұтас темір бетон табан салынады. Құдық берілген тереңдікке дейін түсірілгеннен кейін оның іші бетонмен толтырылады, ал ішкі кеңістігі жер астындағы жай ретінде пайдаланатын болса, тұтас темір бетон табан салынады. Қайталаймын. Пышаққа тұтас темірбетон немесе зауытта әзірленген блоктар панельдерден жинақталған құдықтың қабырғалары орнатылады. Қабырғалар тұрғызылғаннан кейін немесе қабырғалардың тұрғызылуы барысында топырақ құдық ішінде оның пішіні бойынша қазылып алынады.
Құдық өзінің салмағымен төмен қарай жылжи түседі. Егер де құдық суға қаныққан қорыстық қасиеттері бар, осал топырақтар жағдайында батырлатын болса, құдықты астынды жағынан лайлы топырақ басып кетуі мүмкін. Мұндайда құдықтар екі әдіспен түсіріледі. Бірінші әдіс. Құдықтың маңайындағы топырақ бекітіледі. Екінші әдіс. Құдық топырақ суларына толғанын күтіп, топырақты, мысалы, грейфеллермен су астында қазады. Құдық берілген тереңдікке дейін түсіргеннен кейін, оның іші бетонмен толтырылады. Ал ішкі кеңістігі жер астындағы жай ретінде пайдаланатын болса, тұтас темір бетон табан салынады. Топырақ пен құдық араларындағы үйкеліс күштерін азайту үшін төмен түсірілу барысында құдықтар қабырғаларының сыртқы диаметрін пышақ диаметрінен 10-20 см кем етіп әзірлейді. Топырақ пен құдық араларындағы үйкеліс күштерін азайту үшін төмен түсірілу барысында құдықтар қабырғаларының сыртқы диаметрін пышақ диаметрінен 10-20 см кем етіп әзірлейді. Осындай әрекеттерден кейін құдықтың қабырғасы мен топырақ арасындағы саңылау пайда болады. Саңылау топырақтық қабырғаның тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін аққыш күйдегі арнайы балшықпен толтыруы мүмкін. Қайталаймын. Топырақ пен құдық аралығындағы үйкеліс күштерін азайту үшін төмен түсірілу барысында құдықтар қабырғаларының сыртқы диаметрін пышақ диаметрінен 10-20 см кем етіп әзірлейді. Осындай іс-әрекеттерден кейін құдықтың қабырғасы мен топырақ арасында саңылау пайда болады. Саңылау топырақтық қабырғаның тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін аққыш күйдегі арнайы балшықпен толтыруы мүмкін. Құрылымды элементтердің мөлшерлері мен түсірілетін құдықтарды арматуралау құрылыс барысындағы салмақтар мен ықпал етулер арқылы анықталады. Құрылымды элементтердің мөлшерлері мен түсірілетін құдықтарды арматуралау құрылыс барысындағы салмақтар мен ықпал етулер арқылы анықталады. Түсірілетін құдық технологиясы бойынша жұмыстарды жобалау барысында келесі есептерді жүзеге асыру қажет. Құдықтың топыраққа қажалып тұрып қалмайтындай қажетті салмағын есептеу, түсірілгенге дейін түсірілу барысында топырақта туындайтын көлденең күштердің әсерінен құдық қабырғаларының беріктігін есептеу, түсіру кезінде қиғаштанған құдық қабырғаларының беріктігін есептеу, жоғарғы жағы топырақта қысылып қалған құдық қабырғаларының жарылып кетуге төтеп беру қабілетін есептеу, пышақтың беріктігін есептеу, Архимед күштеріне қарсы тұра алатын құдықтың қажетті салмағын есептеу. Қайталаймын. Құрылымды элементтердің мөлшерлері мен түсірілетін құдықтарды арматуралау құрылыс барысындағы салмақтар мен ықпал етулер арқылы анықталады. Түсірілетін құдық технологиясы бойынша жұмыстарды жобалау барысында келесі есептерді жүзеге
асыру қажет. Құдықтың топыраққа қажалып тұрып қалмайтындай қажетті салмағын есептеу. Түсірілгенге дейін және түсірілу барысында топырақта туындайтын көлденең күштердің әсерінен құдық қабырғаларының беріктігін есептеу. Түсіру кезінде қиғаштанған құдық қабырғаларының беріктігін есептеу. Жоғарғы жағы топырақта қысылып қалған құдық қабырғаларының жарылып кетуге төтеп беру қабілетін есептеу. Пышақтың беріктігін есептеу. Архимед күштеріне қарсы тура алатын құдықтың қажетті салмағын есептеу.